Бізді біріктіретін кітап деп аталатын конференцияда отандық полиграфистер марапатталды. Олардың айтуларынша кітап басу мен тарату ісі қанша қызықты болғанмен оның машақаты көп, бірақ бұл туралы көпшілік біле бермейді. Мәселен, кітапты баспаға жібермес бұрын біріншіден оқырман қауымның талабы ескерілсе, содан кейін ғана оның сапасына назар аударылады дейді мамандар. Бұл өндірісте, бизнесте екеуі қатар. Өйткені бізде жеке бұл салада бизнестер дайындайтын немесе соған оқытатын оқу орны жоқ. Біз бір оқу орны соны бизнесінде оқытамыз, сол өндірісте менеджментті бәрін оқытатын осы кітап өнімін таратуды да, шығаруды да, соны жағы сатуды да оқытатын жалғыз оқу орны осы. Осы салада көп жұмыстар. Осы салада ерекшелігі, бұл медаль, басқа медальдарға қарағанда ерекшелігі, бұл медаль жаңа айтқанда ұйымдастырған осы кітап салада жұмыс істейтін әртүрлі мекемелер. Бұрында көзқарасы былай болған, мына кітап ісі дегенде баспагерлерге көңіл бөлетін, көп көңіл бөлетін, или жазушылар көп көңіл бөлетін. А біз ойланып осы шештік, что бұл саласын бөлмеуіміз керек. Айта кету керек, кітап мәдениетіне қосқан үлесі үшін медаліне егер болу үшін 30-дан астам ұсыныстар келіп түскен. 6-шы желтоқсан күні өткен комиссия отырысында осы ұсыныстарды қарастыра келе қазылар алқасы 26 үміткерді 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар деп таныды. Көкшетау қаласының құрметті азаматы Қанапиянов Бақытжан Мұсаханұлы марапатталды. Қазақ руханиятына өлшеусіз үлес қосып, кітап жазу ісімен қазақ мәдениетін биікке көтерген көрнекті тұлғалардың есімі де назардан тыс қалмады. Бүгінгі алқалы жиынға денсаулығының жағдайына байланысты келе алмаса да, Олжас Сүлейменов кітап мәдениетіне зор үлес қосқан үшін медальмен марапатталды. Самат Нұрланбекұлы Жәнібек, Бимағанбетов, Алматы телеарнасы.